Жуырда ғана Нұртас Адамбай өзінің Тарас фильмінде белгілі актриса Гүлназ Жолаанованың түскенін айтқан еді. Ол туындының түсірілім жұмысы аяқталды. Енді актриса тағы бір фильмде төбе көрсетпек. Оны Гүлназдың Инстаграмнан байқап қалдық. Белгілі болғандай туынды Қашқарияға саяхат деп аталады. Атау айтып тұрғандай Шоқан Уәлихановтың шығармасының негізінде түсіріліп жатуы мүмкін. Оның режиссері бұған дейін Шлагбаум фильмі арқылы елге танылған Жаслан Пошанов. Гүлназдан өзге кімдер төбе көрсететіні әзірге белгісіз. Жуырда бұл сұрақтардың жауабын тауып, назарларыңызға ұсынамыз. Сондықтан, Гәкку арнасы қосулы болсын.